Украина аскеры анахтар онжеликтер. Денишмелер се ажеле шекелде олмалы. Украина президенты яңы мудафа назираны тағзиметті ве ілк вазифелеріні белгеледі. Рустем Умеровнын идрежелігіндекі мудафа назирлігі бүтін мудафа сасыны идаре етіп, әрбір аскер ічін чалышмалы. Чатышма деминатындан қараманларының айлелеріне қадар ярдым фуалиетлері костермелі. Кувет ве аскерлерінің энергиясыны чекіп алған бюрократия есе ән яқын вақытта йоқ етілмелі. Все, що може бути оцифровано, має бути оцифровано. Кожна бюрократична процедура, яка може бути скасована, має бути швидко скасована. Кожна річ, яка може уберегти життя та здоров'я наших воїнів, має бути знайдена, поставлена в українському війську. Потрібна нова філософія ставлення до українських воїнів. Люди – це не витратний матеріал, їхні час та сили – це цінність нашої держави. Джемиет ағыр эмоциональ вазиетте Украина мудафа назирлігіне ишанч жойылмамалы деп білдірді президент. Оның қайд еткеніне көре, әр шей ишанчтан башлана ве ақықи әрекетлер олмаса, о йоқ ола. Айнен бұ себептен Украина президенті Володимир Зеленский назирлікке озының каденциясы девамында енді 4-й мудафа назирыны тағдзим етті. Я не думаю, що є багато часу, тому що зустрічаюсь завжди з оплесками. А проводжають по-різному. І тому, якщо глибоко реформувати і робити конкретні кроки, я би радив робити це швидко. Вам сьогодні, Рустем, дуже довіряють всі. Украина аскерлерінің ихтияджыны теминлемек, ақларыны қорчаламақ ве кейфиетлі тіббиет бермек. Эпысы сатын алуф процедуралары халқыра стандартларға көре япылмалы. Эпысы арекетлері се рақамларнен белгіленмелі ве хабарыжылық олмамалы. Бунен Бирабер, Рустем Умеров, Украина мудафа тесіслеріні дестеклемеге ве девлет тесіслерінің селех ішлеп чығармасыны чоқлаштырмаға вады еті. Маємо створювати нові, може і неочікуване партнерство, розширювати географію союзників, формувати нові регіональні та тематичні альянси. Наш план – перемога. Маємо зробити все, щоб наблизити її якомога раніше. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Вітаю. Украина мудафа назира Рустем Умеров Крымның 1-й ижгале 1783 сенесінден соңра бойле буюк мертебеге найл олған ілк Крым татары олды. Буақта Крым татары халқының милли лидері Мустафа Джемилев білдірді. Украина мудафа назирлігінің яңы елбасшысыны о бейджерекле киберсіз ве мутехассыз бір идареже олара қадландырды. Рустем Умеровға шахси ишанчыны ифаде етті. Министр обороны большой страны, европейской страны, еще во время войны. Это нужен такой высокий уровень доверия. Там еще звучали такие слова, что, безусловно, надо поддержать Рустема Умерова, тем более, что его поддержал Меджлис крымско-татарского народа. То есть они проявили уважение и к высшему представительному органу крымских татар, Меджлису. ФСБ қызметінде бұлынған 6 қайық ве 5 кеме Кереч копырыны қорчылай. Рус ижгалжилері яңы ұжымлерден қорқа алар. Буақта Арби Денгіз Коветлері спикер Дмитро Платенчук білдірді. Оның қайд еткеніне көре, ижгалжилерінің ен бұйы қысмы Шимали Йонелиште бұлына. Анда олар Украина силялы Коветлерінден ен бұйы телікені есетелер. Бұнен бірабер ижгалжилер қора системіне қора, ама бұ Кереч копырыны қорчылап оламай жақ деп білдіре Платенчук. Таких тарканів в морі, які ми не подолаємо, поки що не існує. Так, вони намагаються перекрити як найбільш небезпечні, за їхньою думкою, ділянку. Хоча слід нагадати, що місце це досить великий, це 19 кілометрів. І окрім того, перекрити повністю підходи до мосту вони не можуть, тому що тоді вони мають просто перетворити Азовське море на озеро.